Ақмола облысы, Целиноград ауданы, Ақмол ауылының мектеп гимназиясының 4 А сынып оқушысы Қуаныш Әдина. «Құлақтан кіріп бойды алар». Авторы Абай Құнанбаев. Құлақтан кіріп бойды алар жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар. Әнді сүйсең, менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып. Көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға? Біреу түртсе, я қақса, бой тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмір тіргізер. Өмір тонын кигізіп, жоқты бар ғып жүргізер. Есіткендей болады құлағы ескі сыбырды. Ескі ойға көңілім толады, тірілтіп өткен құрғырды. Ішіп терең бойлаймын өткен күннің уларын және шын деп ойлаймын.